Киелі көкше топырағы ақын жазушы сал серілерден кенде емес кешегі ақан сері Біржан Сал, үкілі Бұрай, Балуан Шолақтың барлығы осы өлкені әнмен жырға бөлеген. Ұлыларды ұлықтау мақсатында аймақта көптеген ілкімді істер атқарылды. Әсіресе ақан мен Біржанның аты ерекше жаңғырды. Даңқты тұлғалардың атын дәріптеу мақсатында егемендік алып етек жинді жинаған тұста облыс орталығынан қос алыпқа еңселі ескерткіш тұрғызылды. Ақтау қаласында ескерткіш қойылған. Бұл біз ақан сері мен Біржан Сал ескерткіштері. Яғни сол кезден бастап, оның алдында да ескерткіштер салынған болатын, бірақ та именно 91-ден былай қарата ақан сері көшесі бойында мысалы сал серілеріміздің бірі ақан сері мен Біржан Салға ескерткіш қойылған болатын. Осындай ескерткіштер. Одан кейін 95-ші жылы облыстық әкімшілік тарап қасындағы біздің Абылай хан ескерткіші салынған болатын. Ақан сері мен Біржан Салдың мүсінін жасаған скульптордың негізін қалаушы Төлеген Досмағамбетов пен Арыстан Қайнарбаев еді. Қос алыптың ескерткіші шағын шаһардың шырайын келтіріп, қаланың қақ ортасына орнатылған. Айталық, бүгінге дейін өңірдегі ескерткіштер саны 1793-ке жеткен. Соның ішінде 4 республикаға кірген 1032 бұл жергілікті маңызы бар болып саналады ескерткіштердің қатары, және де 757 бұл алдын ала есеп тізімде тұрған ескерткіштер. Соның ішінде үлкен-үлкен ескерткіштер бар. Мысалы, біздің өзі Көкшетау қаласында 36 ескерткіш бар. Соның былай айтып кететін болсақ, мысалы, үлкен-үлкен елеулі тұлғаларға қойылған. Мысалы, біздің Мәлік Абдуллин атамыздың ескерткіші бар. Бауыржан Момышұлына қойған ескерткіш бар. Бүгінде тәуелсіздіктің таңымен бірге бұған дейін ескерусіз қалған бірқатар тарихи мәдени мұра елдің игілігіне қайтарылды. Бүгінгі күні Ақмола облысы бойынша 2000-ға тарта тарихи мәдени нысан бар. Олардың барлығы қазіргі таңда құзырлы орган өкілдерінің басты назарына алынған. Осының барлығы тәуелсіздіктің тәтті жемісі. Абзал Заматұлы, Медет Қайыркенов, Әнуар Нығметжан, Көкше ақпарат.